қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарында есеп және есеп беру пәні. Дәрістің тақырыбы шикізат пен дайын өнімді есепке алу. Тақырып бойынша келесі сұрақтар қарастырылады. Дайын өнімді өткізу мен босатуды есепке алу, өндірістегі шикізаттың түсуін есепке шығару. Дайын өнімді таратуға жіберуді рәсімдеу тарату бөлмесінің орналасқан жеріне байланысты болады. Тарату бөлмесі өндірістен бөлек кезде ас үйдің өнімдерін таратуға жіберуді тарату парақшасы арқылы жасалады. Жалпы қоғамдық тамақтандыру орындарында дайын тағамды тарататын арнайы тарататын орын бар. Бұл арнайы тағамды тарататын орынға тағам, дайын тағам ыстық цехтан келеді. Яғни ыстық цехта жұмыс істейтін аспазшылар мен тағам тарататын бөлімнің аспазшыларына тағам арнайы жіберу, тағам тарату парағын толтыру арқылы жіберіледі. Мысалға, бір күн, бір тәулікте дайындалған тағамның саны 100 үлеске болатын болса, осы жіберу немесе тарату парағында мысалға бірінші тағам 100 үлесте деп көрсетіліп тарату жерінде жіберіледі. Егер тарату бөлмесі өндіріспен біріктірілген болса, онда ас үйдегі бұйымдардың қолма-қол ақшамен сату арқылы, яғни арнайы акт жасауға рұқсат етіледі. Ал егер де өнімді өндірістен буфеттерге, шағын бөлшек сауда желісінде жіберу керек болатын болса, онда арнайы тарату парақтары және накладная мен рәсімделеді. Бұл құжаттарда әдетте сату бағасы және өнім өндірістерінің менеджерлерінің есебінен алынатын есепке алу бағасы көрсетіледі. Бұл жерде арнайы тарату парағына арналған құжаттың үлгісі көрсетілген. Яғни осы құжат үлгісінде көріп тұрғандарыңыздай, алдымен бұл құжатта осы тағамды тарататын орынның, асхананың, дәмхананың атауы көрсетіледі. Және осы тағам тарататын асхана көрсетіледі, және тағам тарататын орын көрсетіледі. Және бұл тағам тарату кезіндегі қатысатын жауапты адамдардың аты жөні, олардың қолтаңбалары түседі. Сонымен бірге кестенің ішінде осы тағам тарату парағындағы тағамдардың түрлері, қандай тағам түрлері таратылады, және олардың саны қанша, үлес саны қанша, бағасы қанша, олардың жалпы құны қанша екен сияқты мәліметтер көрсетіледі. Өндірістік меңгерушісі күн сайын ас үйдегі өнімдермен арнайы ыдыстар мен қозғалысы туралы есеп жасайды. Және осы бухгалтериядағы материалдық жауапты тұлғаларда қалатын екінші данада қолхатпен тапсырылады. Есепке мәзір жоспары және мәзірдің бір данасы қоса беріледі. Яғни арнайы өндіріс меңгерушісінің қатысуымен жасалған дастархан мәзірі арнайы артық бір данада ұластырылады. Өз өндірісінің өнімдері асханалар арқылы, касса арқылы төленетін қолма-қол есеп айырылысу үшін де, қолма-қол ақшасыз есеп айырылысу арқылы да дайын тағам сатылады. Яғни тұтынушыларға тағам бағасына кіретін дәм татымдар,
немесе дәмдеуіштер, тұздар арнайы осы тұтынушылардың тағам тұтынатын орындарында үстел үстінде қойылады. Бұл үстел үстіне қойылған дәмдеуіштер немесе тұздар осы асханадағы тағамның құнына бірге есептелініп отырылады. Және осы қоғамдық тамақтандыру орындарында арнайы дайын тағамдармен бірге аспаздық өнімдер сатылатын буфеттер болады. Бұл буфеттерде бөлшек сауда кәсіпорындарымен бірдей функцияларды жұмыс атқарады. Олар ас үй өнімдерін, аспаздық өнімдерді және сатып алынған тауарларды тікелей сатып алушыларға қолма-қол ақшамен сату сияқты қызметтерін жүргізіледі. Сатылатын және сатып алынатын тауарлар мен ас үй бұйымдары үшін ақшаны кассалық аппаратта міндетті түрде қолдана отырып, кассирлер немесе буфет қызметкерлері іске асырылады. Қоймадан буфеттерге түсетін сатып алынған тауарлар арнайы накладноймен рәсімделеді. Яғни буфеттерге келіп түсетін дайын өнімді қабылдау үшін арнайы құжат накладное толтырылып, қол қойылып, рәсімделіп отырады. Буфетке алынған ас үй өнімдері күндізгі тарату парақтарымен накладнаяны құрастырумен рәсімделеді. Яғни мұндағы күндізгі тарату парағында ас үйде немесе асханаларда пісірілген дайын өнімдер келеді, ал накладной бойынша осы сырттан келетін басқа да дайын дана өнімдер келіп түсіріліп отырылады. Белгіленген мерзімде буфетші қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарының бухгалтериясына барлық кіріс және шығыс құжаттары бар тауар есебін ұсынады. Ұсақ бөлшек сауда желісінің қызметкерлеріне қоймалардан тауардың шығыс кіріс накладное бойынша, ал ас үй өнімдері күндізгі тарату парақтары бойынша беріледі. Ал накладная және күндізгі тарату парақтары екі данада жазылып, олардың біреуі тауарды алған адамға беріледі, ал екіншісі тауарды берген материалдық жауапты тұлғаларда қалады. Яғни бұл жауапты құжаттар тауарды сатушыға да, тауарды алушыларға да арнайы рәсімделеді. Тауарды алған сатушылар жұмыс күні аяқталғаннан кейін сатып алынған тауарлар үшін түсімді қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарының кассасына тапсырады. Ал сатылмаған тауар қоймада қалады. Ал ас үйде жасалған тағамдар, дайын тағамдар болса, ол өндіріске қайта қайтарылады. Бұл туралы арнайы құжат қағаздар толтырылады, яғни счет фактуралар немесе күндізгі тіркеу карталары толтырылып, белгі қойылып өткізіледі. Күндізгі тарату парағына және шығыс кіріс накладнойында сатушылар кірісті тапсыруға, кіріс кассаларының ордерлерінің түбіртектерін тіркейді және осы құжаттарды бухгалтерияға арнайы бір күндік жұмыстың соңында өткізіп отырады. Ұсақ бөлшек сауда қызметкерлері әдетте тауарның есептерін жасамайды. Олар тауар есептерін арнайы бір апталық бір жұмыстардан кейін тапсырып отырады. Бұл жерде арнайы кіріс шығыс накладной көрсетілген. Яғни бұл накладнойда үлгісінде көріп отырғандардай алдымен осы қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарының атауы жазылады. Олардың тұрған жерінің адресі жазылады, және олардың телефон номерлері жазылады, және олардың қайсы структураға жататындығы туралы жазылады.
Және осы кіріс шығыс накладнойдың арнайы құжаттық номері және осы накладнойда берілген күні жазылады. Және бұл кіріс шығыс накладнойында бұл тауарды берген сатушы аты жөні және қандай көлікпен алынып келінді, сол тауарды таситын жүргізушінің аты жөні жазылады. Ал төмен жақтағы кестеде осы тауарда тауардың атаулары, қандай тауарлар әкелінді, және ол тауарлардың сандық мөлшері, өлшемі, және бір данаға бағасы, және осы жалпы тауардың санының суммасы шығарылып есептелінеді. Және соңында келіп түскен тауардың жалпы суммалары көрсетіледі. Бұндай есеп құжаттардың барлығы бухгалтерлік есептерде көрсетіледі. Бухгалтерлік есептерде сонымен бірге тауар шығындарында келесі принциптерді ұстанады. Мысалға, табиғи кему нормалары және сынықтан, бүлінуден болатын шығын нормалары шекті болып табылады және нақты жетіспеушілік анықталған жағдайда ғана қолданылады. Нормалар шегінде табиғи кему және тауар шығындарын есептен шығару бухгалтерлік материалдық жауапты тұлға кезінде жасаған және кәсіпорын басшысы бекіткен тиісті есеп негізінде жүргізіледі. Келесі ол материалдық жауапты тұлғалардан нормалар шегіндегі тауардың табиғи азаюы және тауар шығындары нақты шығындар сомасында есептен шығарылады. Бірақ белгіленген нормалардан жоғары болмауға тиіс. Яғни тауарды алу, сату, беру шараларының барлығы осы бухгалтерлік есептеулердің жүргізілуі арқылы қорытындыланып отырады. Материалдық жауапты тұлғалардан тауардың жетіспеушілігін есепке алу бағалары бойынша айналым шығындары немесе қосылған құн салынғысы сатып алу бағалары бойынша табиғи кемуіне арналған резерв есебінен есептер шығарылады. Дисконттау, сатып алу бағалары арасындағы айырмашылық сауда сыбайластығы, сыбайлас, сва, сыйлық ақысы есебінен есептен шығарылады. Егер тиісті нормативтік актілерде өзгешеліктер көзделмесе, түгендеу кезінде анықталған тауар шығындары тауардың табиғи кемуінің белгіленген нормаларынан және сынықтардан және бүлінулерден болған шығын нормаларын тыс, егер тиісті нормативтік актілерде өзгеше көзделмесе, материалдық жауапты тұлғаларға бөлшектеу бойынша жатқызылады. Материалдық жауапты адамның кінәсі болмаған кезде сынық, тауардың бүлінуі басқа себептер бойынша орын алынған ерекше жағдайларда мұндай шығындар еңбек ұжымының келісімімен ұйым басшыларының шешімі бойынша пайда есебінен есепті жылы табиғи зілзалалар кезінде өтелмеген тауар шығындары кәсіпорындарының иелігінде қалатын ұйымның кәсіпорындардың шешімі бойынша тауар шығындары есептен шығарылады. Яғни тауар шығындарын жасау кезінде осы арнайы өндіріс орындарындағы арнайы заводтық шығындар, яғни заттардың бөлінуі, яғни немесе басқа да табиғи зілзалалардың арқасында бүліну сияқты шығындар есептен алынып тасталады. Материалдық құндылықтар жетіспеген, ұрланған, бүлінген кезде өтеу қосылған құнды салығы бойынша салық салу объектісі болып табылады.
олардың сомасы бюджет пайдасына белгіленген немесе есептік мөлшерлеме бойынша есептелінеді. Кәсіпорын есебін есептелген шығарылған табиғи кему нормаларынан тыс тауардың жетіспеушілігі бөлінуі бойынша қосылған құн салығы есепке алынбайтын және кәсіпорын иелігінен қалған пайда да немесе басқа да меншікті көздер есебінен есептен шығарылады. Яғни жалпы осы шығындарды есептеу кезінде осы нормаланған және нормаланбаған есептерді ескеру жүзеге асырылады. Қоғамдық тамақтандыру орындарының қоймаларынан алынған өнімдер ұсақ бөлшек сауда желісінде, буфеттерде, сондай-ақ өндірісте және тағы басқа жерлерде жіберілуі мүмкін. Бұл ретте өндіріске өнімдер қолда бар өнім қалдықтарын ескере отырып шығарылуы жоспарланған аспаздық ұйымдар мен тағамдарды дайындау үшін қажеттілік шегінде күн сайын шығарылады. Өнімдерді өндіріске жіберу талаптар негізінде жүзеге асырылады. Және өндіріс меңгерушісі қол қоятын және кәсіпорын басшысы бекітетін жүк құжаттамалар рәсімделеді. Жүк құжаттамаларда яғни өнімдер мен тауардың толық атауы, олардың қандай сортқа жататыны, қойманың салмағы, немесе саны, есепке алу бағасы және бірыңғай үстеме қосылған сату бағасы көрсетіледі. Сондай-ақ сәйкестік сертификатының номері немесе сертификаттың расталған көшірмесі туралы белгі болуы тиіс. Дәмдеуіштер мен тұз сияқты өнімдер бірдей бағамен өндіріске жіберілмейді, өйткені олар рецепттер мен аспаздық өнімдер жинағында әрбіріне сәйкес өзіндік құнға қосылады. Яғни тұтынушылар келіп тұтынатын қоғамдық тамақтандыру орындарында арнайы тұтынушы столында осы тұздар және дәмдеуіштер қойылады. Бұл дәмдеуіштердің құндық есептемесі сатылып алынған осы тамақ өнімдерінің құнының ішіне кіргізіледі. Жүк құжаттар екі данадан жасалады. Біреуі өнімдермен бірге өндіріс меңгерушісіне беріледі, екіншісі данасы қоймашы тауар есебінен бірге бухгалтерияға тапсырады. Какао, шай, табиғи кофе, қант буфеттерінде демалысқа арналған жүк құжаттарда қойманың есептік бағасы, сондай-ақ бір стакан шайдың какаоны және белгілі нормалардағы калькуляцияланған бағасы негізінде есептелген бағалар көрсетіледі. Қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарында тек сатумен ғана емес, сонымен қатар өндірісті ұйымдастырумен де айналысады. Оның құрамында ыстық цех, суық цех, ет, балық, ұн, буфет және шағын бөлшек сауда желісі кіреді. Қоғамдық тамақтандырудағы өндірісті есепке алудың өзіне тән ерекшелігі ол өнімдер өндірілетін шикізаттың массасы немесе жалпы салмағы жартылай фабрикаттар мен таза массасы бойынша келеді. Ал сатылған дайын өнімдерді есептен шығару шикізаттың есептік бағалары бойынша жүргізіледі. Бұл өндірістегі шикізатты бағалаудың бірлігін талап етеді. Шикізат өндірістік цехтарға ас үйге немесе қоймадан жеткізушілерден немесе тұлғалардан сатып алғаннан кейін бірден түсіріледі. Шикізаттың қоймадан өндіріске түсу жүк құжаттарымен рәсімделеді. Қажетті шикізаттардың мөлшері күнделікті қажетті және өндірістегі шикізат қалдықтарын ескере отырып мәзір жоспарының негізінде белгіленеді. Өндіріске түскен шикізат өндіріс меңгерушісі мен оның орынбасарларының немесе олардың сақталуы мен ұтымды пайдалануы үшін материалдық жауапты цех меңгерушілерінің есебінде болады.
өндірістегі шикізатты есепке алу материалдық жауапты тұрғылардың жауапкершілігімен сату бағалары бойынша ақшалай түрде жүргізіледі. Бұл ретте шикізатты жұмсау нормаларынан ешқандай ақшалай түрде жүргізіледі. Ауытқулар жол берілмейді. Дисконттар, бағалар калькуляциялық карталарда алынады. Бұл жұмсалған шикізаттың құнын өндіріске жіберілген бағамен есептеп шығаруды қамтамасыз етеді. Назарларыңызға рахмет.